Қайырымдылықпен, егіспен айналысып жүрген кәсіпкер азаматтар бүгін студиямызға келіп отыр. Мақтаарал баспана қайырымдылық қорының өкілдері Мәдәлі Еркінбеков, Сапархан Орынбеков, Ерғали Базарбаев мырзалар, қош келдіңіздер. Қош көрдік. Жалпы жақсылық қылсаң, жасыр дейді қазақ, бірақ дегенмен де бүгінгі зұлымдық көбейген заманда, кішкені қатыгездік көбейген заманда ізгі істерді насихаттаудың әбестігі жоқ деп ойлаймыз ғой. Өздеріңіздің қорыңыз туралы айтып өтсеңіздер, ақпарат бөліссеңіздер. Ерғали аға. Рахмет Азамат, рахмет Ақылбе. Бүгінгі мынау тақырып бойынша біздер сонау Мақтаарал ауданынан келіп отқан жайымыз бар. Біз осы Мақтаарал баспанасын 2018 жылы Мақтаарал ауданының әкімі Бақыт Асановтың бастауымен, одан кейін Мақтаарал ауданының соттың төрағасы, ауған соғыстың ардагері Мұсаев Құнанбай ағамыздың қолдауымен біз осы Мақтаарал баспананы ашқан жайымыз бар. 2018-ден 2021 жылға дейін біз 11 мұқтаж отбасыны біз қуантып үлгірдік. Өйткені 11 үйді бердік. Бұл енді жаңа сіздің айтқаныңыз дұрыс, ол мынау бергеніңді мына оң қолыңнан бергеніңді сол қолың көрмесін деген. Сол демекші, біз мына заманда қазір мына жастарымызды, одан кейін мынау ықпал ететін жандардың бәріне біз өзінің бір патриоттық несін ояту үшін осы мәселені. Тамаша. Наурыз ізгілік мейрамы ғой, жақсылық мейрамы. Наурызда да бір шаралар ұйымдастырып, жақсылық жасайын деп отырған шығар. Мереке қарсаңында дұрыс айтасыздар, кеше өздеріңіз куә болдыңыздар. Қарттар үйіне барып жаңағыдай бір сыйлық тапсырғанымызда өздеріңіз куә болғандарыңыз бар. Алдағы уақытта осы іс-шараларды жалғастырсақ деген ниетіміз бар. Көптеген отбасыларды қуандыру ниетіміз бар, және баспана беріп тағы да басқа көптеген жақсылықтар істеу ниетіміз бар. Иә, істеріңізге береке берсін дейміз, қайырымдылық көпке үлгі көрсетіп осылай жасай беріңіздер. Жалпы бүгін ырыс-салты ынтымақ дейміз. Осы ынтымақтың мәні туралы сіздердің ойларыңыз. Кеше президентіміз де осыған үлкен мән берді. Дұрыс айтасыздар. Жалпы барша хабар ұжымын наурыз мейрамымен құттықтаймыз. Сіздерге жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, алғыс тілейміз. Кеше өзіміз президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының жолдауы болды. Қазақстан жалпы біз бірлесе отырып бұл жолдауды қолдау керекпіз, атсалысу керекпіз. Осы еліміздің көп ұлтты мемлекетпіз ғой. Жалпы айтқанда бұл бірлік бар жерде, тірлік бар, татулық бар. Жалпы жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, біз баршамыз атсалысу керекпіз. Біз ол жолдауды қолдаймыз және алдағы уақытта бұл шараларды біз ұйымдастыра отырып, бірлікке, татулыққа, жалпы ынтымаққа шақыруға бізде атсалысамыз. Жалпы еліміздің тыныштығы үшін, тұтастығы үшін, бірлігі үшін. Енді мемлекет басшысы кешегі жолдауында жаңа Қазақстанда құруға баршамыз атсалысуымыз керек деді. Бұл жауапкершілік туралы не айтасыздар? Енді президентіміздің Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бұл жолдауында айтқан сөзіне өте терең мән беру керек деп ойлаймын. Өйткені Қазақстан Республикасындағы әрбір азамат пен азаматша осы жаңа Қазақстан құруға атсалысу керек деп ойлаймын, жеке пікірім. Бәріміз бірге осы жұмылып, жаңа Қазақстанды бірге құрайық дегенімізге отыр. Иә, жүрегі кең азаматтардың білегі де күшті болады деп ойлаймын. Сондықтан ортаға шақырғым келеді, сіздерді күш сынасып көрейік. Наурыз айында, иә, біздің ұлттық спортымыздың бірі, қол күрестен сіздердің бірі. Жүректеріңіз қалай кең болса, білектеріңізде мықтылығын тексеріп көрейік. Кім бастайды бірінші? Ерғали аға, Сапархан мырза. Мақтаарал жақтың жігіттері күшті болады деп жатады. Кәні? Бірнеше рет қол күрестен Мақтааралдың жігіттері әлем чемпионы болған. Ал көрейік, кім күшті екен? 1, 2, 3. Мақтааралдың жігіттері республикалық халықаралық чемпиондар. Жүріп келе жатыр. Сапархан, жеңіліп қалдыңыз бәлі ағам шынымен күшті ма? Шынымен күшті. Бұл боксты енді жалпы ардагерлер мықты ғой. Кеттік енді медаліні бір сынап көрейік аға. Медалден жеңіліп қаламын ау мен осы. Медалі күшті сияқты ма? Бақшалама дейін. Ақпөпе біздің білекті жігіттерімізге сыйлықтарын дайындап қойсаң. Айтсан болды. Енді жас буынмен алдыңғы буын намысты бермеңіз. 1, 2, 3. Allah Allah Allah. Alınız. Birimiz alınız. Berekeli, berekeli tamaşa. Mine, nağız, yel borgan azamat. Жігіттерді екеуіне-екі жаққа жібердіңіз ғой. Мүмкін, бұлар сыйлаған шығар мүмкін. Бірақ енді жасымыз 50-ге келсе, бірақ 50-ден асса да, бірақ та мен негізі спорттық іс-шараға көп қатысқан сияқты мүмкін. Тамаша, құтты болсын. Міне сыйлығыңыз сізге. Рахмет, рахмет. Сіздерді де қырғол жібермейік. Міне sizlerge arnaya sıyılıklarımız var. Navruzlarımız kutlu olsun. Keşireste sizlerge de bu sıyılığınlar edin. Kane, көрсетіңіз, көрейік. Мынау біздің Мақтаарал баспана қоғамдық қайырым қорының күнтізбесі. Мына сіздерге естелік ретінде табыстаймыз. Ya Мақтаарал баспана қоғамдық қайырымдылық қоры құрметті көрермен сізге қайырымдылық жасаймыз десеңіздер, бұл қордың телефон нөмірі біздің экранымызда көрсетілген. Теңізге тамған тамшыдай болса да қаражат жіберем десеңіздер, осы нөмірге хабарласасыздар.